Үйіңізге яқшылық бағалы қараушылар, эфирде Қараша Шеркеш өкімет телерадио компаниядың оғай бөлігі. Береміз соң қабарларды. Озып кеткен күшлі Елем Ямғыр өркен шахар поселағында орнасқан Аграр технологиялық колледжінде Меканна икон йойым келдірді. Черкесте COVID-19 мараздан емленгенлерге реабилитациялау орталығы ашылған. Басфорттан алып Каспиге дейін деген атпан автоэкспедиция түнеуінлерді бізім республикамызда болды. Таза су деген регионлық проектің қалабында бұйыл Ноғай районының Еркен шахар поселағында су манажысызлеу объектін құру қарарланған. Боқылықлар Қараша Шеркеш республиканың басшысы Рашид Темрезовтың тапшыруынан басан аяқлар. Проектке көре 5 километр ұзынлығы болған су дүдіклері созыл аяқлар насос станциясы салынмаға қарарланады. Бұл амалламалар таза суман 5000-ға юық адемлерді ажытсызлейік. Шілде айының ақырында болған табиат бале қазасы Ноғай районының баленші яшаушыларын бір неше тақиқаларын арасында үй қорасыз қалдырды. Күшлі ер Еркен шахар поселағында орнасқан Аграр технологиялық колледжінде Меканна икон йойым келтірді. Хабарлайды Рабиат Кокова. Яшарлық юртқа аңсыздан келген бале қаза Еркен шахар поселогының Аграр технологиялық колледжінің төбесін телементесі кетіп, суырып алып, қағытты етіп, юмарақлап, оқу отанының азварына таслаған. Құтырысқан табиат қазасының алдында әдем назық ян. Алынып ескен еллер оқу отанының қаралдысында болған икон тереклерді тамырман елқып, көгілді моттың дүдіклерін майыстырып, электроқуат беретаған теллерді үзген. Создали оперативный штаб, на котором решили, сколько нам нужно бригад. Одна бригада по кровле, вторая бригада по натяжке электропроводов, третья бригада по уборке территории, четвертая по вывозу, пятая по уборке учебных зданий, помещений, где произошло обрушение штукатурки на потолочной части в основном. Вот таким образом, благодаря ребятам, которые помогали, все шли навстречу. Тутанып кеткен табиат қазасы колледждің ұйымлы коллективын енді де артығырақ татым етті. Оқу отанының басшысы Азамат Ибрагимович Матакаевтың беркітуінше сол күн барысы әйеллермен йылып, қаралдыды әм отанды кепке қайтару құлықларда қолынан келген ярдамларын тидірділер. Табиат қазадан бір адамды сақлап та тұрмайды, қайзан болуында білмейді. Сөйтіп білмей келді, көктен келген зат, естік орақ әлінде көп үйлерді шашқан, школын басына кеткен, детский сатын басына алып қашқан, дом культураның басына алып, ондан бізім паласаман келіп, бізге де көп қат еткен. Саулай корпусларын басларын 1300 квадрат профнастилді ағашы-ағашыман әкетіп таслаған. Кеше келдік, терек де қаға ек, тел де қаға ек, газ труба да қаға ек, столбалар да қаға ек. Көп зат етілген, шашылған, бұзылған. Біз көрген затты бір өгеде көрмесін деп тілеймін бір адамда кеше. Сау осын адамлар жиылдылар кеше, электроника, компьютерлар затлар шығарыс басат еттік. Адамлар жиылды, саулай құлықшылар отпыс кедеміз деп қарамай. Көп адамлар әйелінде болған адамларын да алып келіп, кеше күндіз құлық өтіп, ярдам еттілер көтірісті, сөйлемей, үндемей, қысқаяқлар болсын, еркеклер болсын құлық өткендер. Сауыл айтқым келеді, министрлер, Саулайда, ГОЧС, Алботовта, Гала Каленко, Айсан Федоровичта, Инна Владимировна Кравченко, үшеуді ертеңмен еттілер мұнда қарадылар, картке соқтылар, қолынан кейін ярдам етерміз деділер. Ноғай районында басшысы Мұрат Азаматович қапиштікіде сау ол айтқым келеді. Біздің біраз қаруымыз ана оралынесе көп екенінде білгеніне де қарамай, сау осын замларын алып, МЧС-тің тамадасын алып, районның басшысы Мұрат Азаматович екі-үш кере келіп, қарап, затпан қолымыздан кейін ярдам етік деп, күн сайын ертелі кешілі мағаз бантет сорап тұрады. Әлбетте табиаттың құтырған қазасынан біреуді қоршаланмаған. Ама яқшылық еткен, яқшылық көрер дегенше, мұндай әлді оқу отанға емінің басшысына ярдам қолын созғанлар да табылдылар.
бізге яна ауырған адамлар да сау болсыннар. Әдден айтқым келеді, Кайшы Владимир Григорьевич ертең мен звонить етіп, көтере қайғырмаңыз, мен қолымнан кейін етермен деп, үйлөде 500 мың ақша жіберді, ярдам етемен деп. Кабарне Балкариядан малқар яслар сау болсыннар, көп ярдам тидірділер. Шелкеш яслар, міне көрдіңіз бүгін, бір капикте амай, полностью 100 квадрат полда келіп төктілер, ламинатты. Дагестаннан келген, міне көре сөзіңіз құлығытеділер. Лезгиндер, профессиональный, міне таванман алсатанлар, үйлердің басын ябаттаған күрәбелшіклер келіп, біз мында яшайдылар, таңда 5 сәтте құлығыт басалдар, түн ортасына ши құлығытеділер, кешеде құлығытеділер. Созатыларырған етіп, 6 күн ішінде біз Саулай корпусларының басын яптық. Яңырға түспедік. Сау осынар адамлар, ең бірінші айтағым, бізім құлықшылар. Саулай бір адамға май, құлықшыларымыз, мен оқытушыман деп айтпай, мен қарауылда құлық өтемен деп айтпай, мен қысқай ақылман деп айтпай, көтерісті бір адамдай болып құлық өтіп, қолымыздан келгенше, міне сіз сөйлеп көресіз, Саулай территориямызда көресіз, қайтып етілген, со болған заттың, табиат қазадың ызы да жоқ болды деп айтатырмыз. Бүгінгі күнді колледж, яны әуелгі кебіне қайта жатыр. Дагестаннан келген құру бригада кеше күндіз тоқтаусыз ісілеп, құлықларды қысқа болжалдың арасында толтырмаға қарайдылар. Ребята, молодцы, работают почти 15 часов в сутки. Вы говорят, даже не спите, да? Почти не спим 15 часов, вот такую жару работаем в сутки. Стараемся, чтобы побыстрее закончить. Даже дождливые погоды мы не стояли. Работали с утра до темноты. Ногай районында құлық өткен епшілерге, көтересіне фермерлер болсын, бизнесмен алысқандар болсын айтқым келеді. Сізді біреу шақырақ, біреу тілік деп сақламаңыз. Барып, өзіміз ескке соғып, кіріп, не бай қолымнан зат келік деп етпей керек біз көтеремізді. Құры бірге болсақ көтеремізді. Ясымызда, қартымызда, бала да, шаға да көтересіне яшауында түзетейік. Сыйымызда болайық, бірге болсақ. Со бірге болмай керек. Бірге болмай керек. Сон үшін міне район главасына да сау айтқым келеді. Күніне 2-3 кере қарап, зат етейімді міне бүгінде өзіңіз көрдіңіз, вант етті келікпіз деп. Орға да қару керек, қару берсін деп тілеймін Алла. И көтерімізді бірге со болған затты еңгеріміз деп ойланамын. Рабиат Кокова, Мухаммад Ашыбоков, соң хабарлар. Республикада қалалардың емауылардың сапатлығын егілендіру бойынша федералық программа Баленше еллардан бербетін етімісілі таралтынады. Түнеулерді Еркен Шахар поселагының орамларының бірісінде асфальт төселініп, шырақлар, олтырғышылар бекітілілер. На елді, Нагайский районының әмесіне федеральный программа кірген Еркен Шахарское сельское поселение. По программе формирования современной городской среды бізді кірген бір қаралды. По железнодорожной ВАБ. Мына қаралды етілген, яңа асфальт етілген түсілген. Отыршылар, әші фонарлар салынған, адымлер қайт зауқанған, бек сүйінгенлер. Енте бізді планларымызда бар, ана елғада кірсіпеге енте қаралдыларымызда. Мәне қасында тұратан үйді железнодорожная 4В. Планда тұрады бізде. Сүйті-сүйті адамдарды сүйіндіріп, өзімізді, поселогымызды үйірлендіріп, нетіміз келеді, ашай планларымызды тұрады. Сөйле болса, ертеңі күн әлі ақында білдіруд қарама шақырамыз. Коронавирус маразымен қата орған адамдарға әлбетте тағы да ұзақ заманның бойында саулықтарын қарлемеге керек. Ол зат үшін емлеу ем реабилитациялы орталықлар ашылынадылар. Толық хабар бізім алдыда репортажда. Ең бастеп, емлеу реабилитациялы орталығына саулықтарын беркітпе, коронавируспен ауырған медицина құлықшылары орынластырылған еділер. Бұл ойды орталықтың бас врачы Борис Бетемрезов берген.
Бірімші тамамлар өзлерін игі яқтан көрсеттілер. Онан соң бас врач еткен айрым программа көрі, халқы үшінде де бұ іс ергістіліп баслады. Еңді керекілі процедуралардың бірісі тұзлы меканда олтыру болады. Бұ емлеу өпкөлерді тазалайды. Больные сюда ходят с удовольствием, но поскольку нам нужно соблюдать дистанцию, загруженность этой комнаты бывает на один сеанс где-то не более 2-3 человек максимум. Реабилитациялау орталығында бүгінгі заманға келісілі бәрі амалларды түзілгіндір. Йоғары ұсталықлы персонал, оңайлы бөлмелер, ультразвук диагностикадың бөлмесі, спирография кабинеті бар. Спирография – это метод исследования скорости выдыхаемого воздуха и жизненной емкости легких. Вот, показывает нам, значит, функциональную активность бронхолегочной системы. В настоящее время объем, конечно, работы увеличился в связи с эпидемией. Наш реабилитационный центр сейчас занимается реабилитацией постковидных больных. Всем этим больным перед госпитализацией мы делаем компьютерную томографию для того, чтобы уточнить их состояние и решить, какая непосредственно реабилитация им нужна. Сонымен біргесіне мұнда компьютер томография кабинеті де орынласқан. Ауырғаннан соң адамлер реабилитациялы орталығына 14-16 күнгі орынласадылар. Стационарда 180 орын бар, емтады 11 адам күнделік стационарға келмей боладылар. Бүгінлерде мұнда 50 адам емленеді. Палаты у нас комфортные, в большинстве случаев, как я сказала, мы кладем туда по одному человеку, по два максимум. Вот. На первом этаже в отделении кардиореабилитации у нас проведено 24, было, вот сейчас еще довели, 28 точек стационарного кислорода. Привезены баллоны с кислородом, то есть мы можем брать больных тоже, которым нужна кислородная поддержка. Қаты мараздан соң тады ем алмас есіңіз, басты өз бөлік врачыңызға бармаға керексіз. Комиссияды өткенін соң, оның тамамларына көрі сізге емлену орталығына қағыт берерлер. Фарида Сидахметова, Альбина Ламкова, Роберт Жигутанов, Сон Хабарлар. Босфорттан алып Каспийге дейін деген атпан озған автоэкспедиция түнеулерде бізім республикамызда йоқлады. Бұ экспедиция орыс географиялық емағатшылығының 175 елығының қалыбында озады. 27-ші шілі айында Краснодардан ел алған экспедиция түнеулерде бізім республикамызда болды. Бізім юртымызда автопробектің қатнасушыларын хош көріп елқтылар. Актуальность вашего проекта не вызывает сомнений. Келгендердің барсы де өз сөзлерінде бұл проекттің ең мәнелі жерінің мұнда салықлары осал болған болымлықлар төмен адамдардың қатынасы поляқларын белгіледілер. Желаем вам успехов в поставленных добрых задачах. Всех вам благ. Здоровья, благополучия. Сосы проекттің тағы да бір манелігі ол Россиядың туристлік ерлерін емсалай туризмді өрлендіру олады. Бұ маршруттың етекшісі Петр Грузев елғанлардың алдында өзінің ойларыман бөлісті. Которого является построение организованного туристского автомобильного маршрута. Он движется строго по расписанию, и в каждом объекте он всегда ожидаем в нужное время, которое указано. И совершенно люди, приехавшие с севера или из иных краев, не понимающие ни местной, значит, ни местных особенностей, не знающие ни местных дорог, ни достопримечательностей, они получают такой путеводитель, по которому он следует, вот идеально попадая в точки, идеально видя то, что они должны видеть. Сол юрулерге қарарланған автоколиклермен елуғы созған лады орталығында юығы әтіп таныстылар. Арбір колик ұзақ елуға деп қарарланған. Онадан басқа олардың ұшы сауықлары осал болымлықлар төмен болған адемлерге келесілі алатыларманда жетсіленгенлер. Бұ автоэкспедицияда қатнасатаған бар адемлер, бізім республикамыздың ярасықлы ерлерін, тау таслары, таза сулары көпке дейін есте қаляқларын белгіледілер. Алимат Матакаев, Алихан Лепшоков, Мухаммед Ашыбоков, соңғы хабарлар. Балы қараушылар білдіру бөлігі осы өз қолығын бұттырды. Тек сіз экранардың алдынан кетпеге асықпаңыз. Ноғай бөлігі өз берулерін яны бардырайық. Мен болсам сізден келейік юмаға дейм аманласамын. Яқшылықпан қалыңыз.